Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар? Сіздермен бірге SMG Education білім беру жобаларын құрастыру орталығы. Менің есімім Қалиев Берік. Сіздермен бірге бүгінгі сабақта сандардың арифметикалық ортасы, сандардың өзгеріс ауқымы және де сандардың модасы деген тақырыптарды қарастыратын боламыз. Ендеше сабағымызды бастайық. Сонымен, сандардың арифметикалық ортасы, өзгеріс ауқымы, модасы және медианасы. Осы төрт ұғымға тоқталамыз. Бірінші арифметикалық ортасына, содан кейін өзгеріс ауқымына, сосын модасына, сосын медианасына. Мен сіздерге тез әрі түсінікті етіп түсіндіруге тырысамын. Сонымен бірінші арифметикалық орта. Арифметикалық орта дегеніміз бұл, мысалы, сандар берілсін 3, 4, 5, 0, 2 деген сияқты 5 сан берілсін. Осы сандардың арифметикалық ортасын табу үшін не істейміз? Осы барлық сандардың барлығын қосып, 3-ке қосамыз 4-ті, қосамыз 5-ті, қосамыз 0-ді, қосамыз 2-ні дейміз де, сосын бұл жерде қанша сан қосылып тұр? Міне 1 сан, 2 сан, 3 сан, 4, 5 сан қосылып тұр. Сол сандардың санына бөлеміз. Қосылғыштардың санына, яғни. Сонда 3-ке 4 қосамыз, мына жерде 7, 7-ге 5 қосатын болсақ, 12, 12-ге 0, 12, 12-ге 2, 14. Сонда 14 болады бөлінген 5. 14-ті 5-ке бөлсек, 2,5-тен 4 болады. Немесе бұны 10-дық бөлшек түрінде 2,8 деп жазамыз. Сонда біздің есебіміздің жауабы былай болады. Қараңыздар. 3, 4, 5, 0, 2 деген 5 санның арифметикалық ортасы 2,8-ге тең. Яғни, арифметикалық орта деген ұғымды табу үшін, арифметикалық ортасын табу үшін не істейміз? Сандарды қосамыз. Сосын осы қосылғыштардың санына бөлеміз. Түсінікті ме? Өте оңай. Қосылғыштардың санына бөлеміз. Сонда, міне біздің формуламыз пайда болады. Арифметикалық ортаны табу үшін сандарды қосып, сосын қосылғыштардың санына бөлеміз. Егер де 50 сан берілген болса, 50-дің барлығын қосып, 50-ге бөлу керекпіз. Қазір мен осыдан кейін барлығын түсіндіріп болғаннан кейін есептер көрсететін кезде сіздер одан әрі түсінесіздер деген ойдамын. Келесі өзгеріс ауқымы. Өзгеріс ауқымы дегеніміз берілген сандар қатарынан ең үлкеннен ең кішісін азайту. Бірден формуласын жазып кетейін. Өзгеріс ауқымы. Осылай өздеріңізге жазып алсаңыздар болады. Өзгеріс ауқымы дегеніміз ең үлкен саннан азайту керек ең кіші санды. Түсінікті ме? Ең үлкен саннан ең кіші санды азайтатын болсақ, өзгеріс ауқымы, яғни қаншаға өзгеріп тұр деген сөз ғой. Мысалы, тағы да 4, 7, 8, 3, 17, 0, 5. Осындай сандар берілсін. Бұл кезде не істейміз? Өзгеріс ауқымын табу үшін ең үлкені, яғни мына 17-ден ең кішісі бұл жердегі 0-ды азайтамыз. Өзгеріс ауқымы 17 азайтылған 0-ге тең, немесе 17-ге тең деген сөз. Мынау біздің есебіміздің жауабы. Келесі білу керек нәрсеміз сандардың модасы және де медианасы. Қараңыздар. Мысалға сандар қатары берілсін 5, 0, 2, 3, 1, сосын 11 болсын, мысалға, сосын 23 болсын. Енді бізден сұрайды модасы дейді. Мына жерге тағы да бір 5 және де 1, 2, 0, 5 деп қайтадан жазып қояйық. Көп сандар берілсін, мысалға осындай. Осы сандардың модасын табу керек. Модасы дегеніміз берілген сандар қатарындағы жиілігі ең көп болатын сан. Яғни жиілігі деген сөз жиі кездесетін. Яғни көп кездесетін. Қараңыздар, мына жерде 2 деген санымыз 2 рет кездесіп тұр. 1 деген санымыз 2 рет кездесіп тұр. 0 деген
бұл да 2 рет кездесіп тұр. Бірақ та мына 5-ке қарайтын болсақ, 5 деген сан 1, 2, 3 рет кездесіп тұр. Сонымен сандардың осы қатардың модасы дегеніміз бұл 5-ке тең болады. Түсінікті ме? Бұл жердегі сандардың модасы 5-ке тең деген сөз. Ал енді медианасы дегенге тоқталайық. Модамен түсінікті болды. Мода дегеніміз, яғни ең көп кездесетін санды аламыз. Медиана дегеніміз сандардың медианасын табу үшін берілген сандарды өсу ретімен жазып шығу керекпіз. Яғни ең кіші саннан бастап ең үлкенге дейін барамыз. Ең кіші сан 0, содан кейін тағы да 0, содан кейін 2 рет 1 жазамыз, сосын 2 рет 2-ні жазамыз, сосын 3-ті жазамыз, 4 жоқ, сосын 3 рет 5-ті жазамыз. Көрдіңіздер ме? Ең кішісінен бастап үлкеніне қарай жылжып бара жатырмыз. 3 рет 5-ті жаздық, содан кейін 6, 7, 8, 9, 10 жоқ, яғни 11-ті жазамыз, сосын 23-ті жазамыз. Бірден мына жерде арифметикалық ортасын табу үшін істейміз. Мысалға, мына барлығын қосамыз да, сосын қанша сан бар, соған бөлеміз. Өзгеріс ауқымын табу үшін мына ең үлкеннен мына ең кішісін азайтамыз. Модасын табу үшін біздер жаңа таптық, 5 екенін көрдік, себебі 3 рет қайталанады. Медианасын табу үшін енді. Медианасы дегеніміз бірінші осылай міндетті түрде ең кішісінен бастап үлкеніне дейін өсу ретімен жазып алу керек. Содан кейін ең ортасында тұрған санды табамыз. Енді бұл жердегі ең ортасындағы санды табу үшін не істейміз? Былай жасаймыз, қараңыздар. Ең екі жағынан біртіндеп сызып шығамыз, қараңыздар. Міне мынау менен мынау кетеді мысалға. Мынау менен мынау ең ортасындағы сан керек. Мына 1 менен мына 5, мына 5 пен мына 1, мына 2 мен мына 5 кетеді. Сол кезде ортасында 2 сан қалып тұр. Көрдіңіздер ме? Қазір мынаны алып тастайтын болсақ, ешқандай сан қалмайды. Сонда ортасында 2 сан қалатын болса, осылай біздер осы 2 және 3 деген сандардың арифметикалық ортасын табамыз. 2 санның арифметикалық ортасын табу үшін осы екеуін бір-біріне қосып бөлу керек 2-ге. Немесе 5-ті 2-ге бөлеміз. Бұл дегеніміз 2,2-ден 1 немесе 2,10-нан 5. Сіздер дұрыс өте жақсы түсінулеріңіз үшін мен сіздерге мына мысалды келтірейін. Қараңыздар, мына сол жағында бізде 5 сан берілген. Ал оң жағында 6 сан берілген. Дәл осы сандар тек қана соңына 3-ті қосып қойдым. Бұл кезде медиана қалай өзгереді? Соған байланысты тоқтала кетейік. Сонымен медиананы табу үшін біздер білеміз, үлкеннен бастап кішіне қарай жазу керекпіз, яғни ең кішісі бұл 0, содан кейін кетеді 4, сосын 5, сосын 7, сосын 8. Ал мына жақта 0, 3, 4, 5, 7, 8. Түсінікті ме? Сонда медианасын табу үшін бұл жерде жаңағыда екі жағынан біртіндеп алып тастайтын болсақ, мынаны алып тастаймыз, мынаны алып тастаймыз, мынаны алып тастаймыз. Яғни мына 5 деген ең ортасында тұр деген сөз ғой. Дәл ортасында тұрған сан бұл 5. Яғни медиана деген сөз ортасында деген сөз. 5-тің сол жағында 2 сан қалды, оң жағында 2 сан қалды. Яғни 5 дәл ортасында тұр. Бұл егерде тақ болатын болса, көрдіңіздер ме? Егерде сандарымыздың берілген сандардың саны тақ болатын болса, онда дәл ортасындағы сан алынады. Ал егерде былай сандардың саны 6 болатын болса, немесе жұп болатын болса, онда біздер ең бірінші осылай жасаймыз. Үлкеннен кішісіне дейін, сосын біріншісін соңғысын, екіншісін соңғысын алдындағысын алып тастаймыз. Сол кезде ортасында 2 сан қалып тұр. Не істейміз енді? 2 сан қалған болса, медианасын табу үшін осы 2 санның арифметикалық ортасын табамыз. Арифметикалық ортасы дегеніміз екеуін қосып 2-ге бөл деген мағынаны білдіреді. 4-ге 5-ті қосып 2-ге бөлетін болсақ, 9-ды 2-ге бөлген секілді болады, немесе 4,2-ден 1. Бұл дегеніміз 4,10-нан 5-ге тең. Түсінікті болған шығар. Ал енді құрметті оқушылар, мына берілген сандар қатарының бірінші арифметикалық ортасын, сосын өзгеріс ауқымын, модасын және медианасын табайық. Бірінші арифметикалық ортасы. Яғни барлығын қосып, нешеге бөлеміз? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9-ға бөлетін боламыз. Сонда барлығын қосатын болсақ, неше болады? 5-ке 7-ні қосамыз. 12, мынаумен 16, 26, 38,
Сосын 38-ге 16-ны қосатын болсақ 54 болады. 54 пенен 3 57. 57-ге 2-ні қосамыз 59 және де 63 болады екен. Сонда 63-ті бөлетін болсақ 9-ға неше болады? Дәл 7 шығады. Яғни 7 дегеніміз бұл арифметикалық ортасы. Арифметикалық ортасы. Екінші, енді біздер өзгеріс ауқымын табу керекпіз. Өзгеріс ауқымы дегеніміз ең үлкен саннан, яғни мына 16-дан азайту керек. Ең кішкентай санды бұл жерде 2-ні. Сонда 16-дан 2-ні азайтатын болсақ, 14 дегеніміз бұл өзгеріс ауқымы. Түсінікті ме? Ауқымы. Енді мына жерде 14 шыққан болатын. Үшіншісінде біздер модасын табу керекпіз, яғни көп кездесетін сан. Сандарға қарап отырамыз, сол кезде мына 4 деген санды байқаймыз. 4 деген міне 1 рет кездесіп тұр, мына жерде тағы да 1 рет кездесіп тұр. Сонда 2 рет кездесіп тұрған 4 деген сан бұл модасы болады. Модасы. Төртінші есепте төртіншісін тапқан кезде не істейміз? Медианасын табамыз. Медианасын табу үшін ең кішісінен үлкеніне қарай өсу ретімен жазу керекпіз. Ең кішісі бұл 2, содан кейін 3 кетеді, сосын 2 рет 4-ті жазамыз. Содан кейін 5, сосын 7, сосын 10, 12, 16. Дұрыс қой. Енді медианасын табу үшін не істейміз? Біріншісін соңғысын сызып тастаймыз, екіншісін оның алдындағысын соңғының. Сосын мына 4 пенен 10-ды, мына 4 пенен 7-ні сызып тастаймыз, сонда мына 5 деген қалып тұр. Көрдіңіздер ме? Сонда 5 деген сан бұл медианасы деген сөз. Медианасы. Міне осылай шығарылады. Яғни біздер мына берілген қатардың несін таптық? Модасын, өзгеріс ауқымын, медианасын, арифметикалық ортасын тапқан болатынбыз. Құрметті оқушылар, көріп отырғандарыңыздай, бұл тақырыптар ешқандай қиын тақырыптар емес. Барлығы сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын. Сіздер енді үй жұмысын орындап, тест тапсырмаларын уақытылы жасап жүрулеріңіз керек. Барлықтарыңызға сәттілік тілеймін. Сау болыңыздар, күндеріңіз жақсы өтсін.